Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бүгін Бико ТВ. Бүгін біздер Бравл Старс ойнайтын боламыз. Ал ендеше кеттік. Оны, достар, менің атым осындай. Короче, бүгін біздер Кольт ойнаймыз, ә әлде Эль Примо? Жақсы, Эль Примо. Так, достар, қазір Эль Примоның күшін көрсететін боламын мен сіздерге. Эль Примо негізі жақсы Ой, персонаж жақсы қой. персонаж. Эль Примо мен Фрэнк өлтірсе, кім жеңеді екен, білесіздер ма? Білсеңіздер, комментарий жазып кетіңіздер. Айтпақшы, бұрында 2020-да көп ойнайтын едім, өте көп ойнайтын едім. Қазір көп ойнамай қалды. Бұрында Эль Примоны жақсы көретін, қазір де солар сияқты. Эль Примоны аламыз әлде мынаны аламыз? Так, Эль Примоны ала берейікші. Ал ендеше кеттік. Любойында е, бұл жүр ғой, бұл ураган солай Е, Эль Примо жайлап төбелессе, сен білем, жақсы төбелеседі. Я, я, я. Бірақ енді нормально төбелессең, бәрі ұтып болады ғой. Енді өздері ғой құтырып жүрген. Құтырып жүрсең, жоқ, ойын емес пе? Е, ойын емес. Иә, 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 е, барып кете бер, төбелес. Я, я, давай, давай. Ё-моё, достар, мына қараңыздар, Эль Примо жүр тағы. Эль Примо қарсы Эль Примо дейсің ғой. Ё-моё, тістеді. Қайтадан көрейік. Күштерін бірдей уақытта қолданды ғой. Ё-моё, сен, ё-моё, екі жақтан кетір. Атылып қалдым. Айфон купить, а ресторан платить. Қалғандары қайда, бәрі қаяқта? Ә, міне, достар, Эль Примо тапты адамдар. Ё-моё, тағы атылып. Не, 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 короче, ұйықташы, бауырым. На, төре. Эль Примо. На, на, төре, на. Артынан қуып жүріп өлтіріп тастағансыз. На, на, төре, на. Ұйықташы, короче. Ё-моё, екіншісі келді. Ё-моё, үшіншісі. Е, атылып. Жақсы, жақсы, қазір любой айырамын. Просто мына Эль Примо өзі ойнасын деп жол беріп жатқанмын ғой. Жақсы, енді өзім ойнайын, жақсы ма? Әні, ё, атылып қалған. Жақсы болды, енді салмай ақ қояйын дедім. Ё-моё, мына жерде Мортис жүр. Мына жақтан тағы біреу кетір. Ей, жоғалмаңдар, ей. Е, нә, нә. Жақсы, жақсы. Келсе, жеңіп кетемін. Ё-моё, Фрэнки жүр. Өлші көр конкретно. Маған айтып отыр едің ғой. Ё-моё, Фрэнки жеңіп кетті. Достар, мен енді джекпот ашып жатырмын. Джекпоттан енді мега квест ашып жатырмын. Легендарный түсі сотни, ё-моё. Ой, монета екен. Жақсы, жақсы. О, легендарный түсті. Ой, ну Барли. Порожнее. Мыналарды алайық, жақсы. Ал, достар, енді персонаждарды көрсетейін де. Енді мынандай аз-ақ персонаж. Төрт бес күн болды ғой жүрген. Подароктарды алайық та. Мындайды. Бес, бес. Міне. Оп, алып алдым. Мына жерде тағы біреу бар еді. Так. Қайда? Ойбай, не болып отыр? Так, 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 так. Қайда кетіп? Ой, не басып? А, міне, міне. Ал, достар, видеоны до конца көргендеріңіз үшін өте көп рахмет. Және де арнаға тіркеліп, қоңыраушаны басып қойыңыздар. Және де, достар, келесі қандай ойын түсірейін? Мен және бағана Бравл Старста нені дұрыс демен, соның бәрін комментарийға жазып кетіңіздер. Ал ендеше, давай.